Баршаңызға қайырлы күн, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін осындай сүзбе қосылып жасалынатын өте ерекше әрі дәмді болып шығатын пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Бұл пирогты бір рет болса да жасап көруге сіздерге кеңес беремін. Ал енді жасауға кірісейік. Ыдысымызға жұмсақ сары майымызды, бөлме температурасында тұрған сары майымызды салып, оның үстіне қантымызды салып, венчуктың көмегімен араластырамыз. Оның үстіне 2 жұмыртқамызды салып араластырып алатын боламыз. Одан кейінгі кезекте біз ұнымызға разрыхительді қосып, осылай араластырып аламыз. Оны жаңағы массамызға қосып, біркелкі болғанға дейін араластырып алатын боламыз. Және де айта кетейік, кукурузный крахмал да қостым. Міне, кукурузный крахмал, оның бәрін қосып, біркелкі масса болғанға дейін араластырып аламыз. Массаның қоюлығы бізде осындай болуы қажет. Ішіне салатын салмамызды дайындаймыз, сүзбемізді саламыз. Сүзбе таңдағанда қышқыл емес, сүзбені таңдасаңыздар өте дәмді болып шығады. Одан кейін 1 жұмыртқамызды, қантымызды салып, блендердің көмегімен біркелкі болғанға дейін езіп алатын боламыз. Достар, әр аптада шығатын менің жаңа видеоларымды жіберіп алмас үшін міндетті түрде каналға тіркеліп қойыңыздар. Өте жақсы жеңіл рецепттермен бөлісетін боламын. Одан кейін бетіне себетін ұнтақты дайындаймыз. Бізге ол үшін ұн қажет, сары май және де қантымызды осылай бірге үгітіп алатын боламыз. Осындай ұнтақты біз жаңағы пирогымыздың үстіне сеуге жасайтын боламыз. Енді формамызға қамырымызды жайғастырамыз. Оны осылай бортиктарын жасап шығатын боламыз. Видеода көрсетілгендей етіп сәл ғана осылай шет-шетіне шығарып, бортик жасап алатын боламыз. Енді жаңағы сүзбемізді саламыз ортасына, біркелкі етіп, осылай күрекшенің көмегімен тегістеп алатын боламыз. Жаңағы дайындап қойған ұнтағымызды бетіне біркелкі етіп, сеуіп шығатын боламыз. Бұл пирог 160 градус қызып тұрған пеште 25-30 минут шамасында піседі. Әркім өздеріңіздің пештеріңізге қарайсыздар. Осылай біркелкі етіп әдемілеп сеуіп аламыз. Піскен кезде біздің пирогымыз міне осылай болып шықты. Сіздермен болған Айсұлу. Осы пирогты жасап жатсаңыздар, видеоның астына міндетті түрде комментарий жазып, лайктарыңызды басып кетуді ұмытпаңыздар.